Бүкіл әлемдік денсаулық күні қарсаңында Қарағанды облысының дәрігерлері Қазақмыстан құнды сыйлық 16 жедел жәрдем машинасын алды. Арнаулы көліктің кілтін салтанатты табыстау шарасы облыс әкімі мен Қазақмыс өкілінің қатысуымен орталық алаңда өтті. Автокөлік паркін толықтыру арқасында жедел медициналық жәрдем жұмысы жанданып, біздің халқымызға дереу әрі дер кезінде алғашқы көмек көрсету ісі жақсарады деп үміттенем. Себебі олардың жұмысы жылдамдыққа байланысты. Егер көлік жеткіліксіз болса, олар өз қызметтерін толық орындай алмайды. А это, конечно, невозможно сделать без необходимого количества транспорта. Машина заманауи құраммен жабдықталған. Бұл оттегілі цилиндр, қозғалмалы жарықтандыру, электр желдеткіштер, сұйықтық тұтқыш, шағын шкаф және зембіл мен гамакта жедел жәрдем көрсетуге ыңғайлы. Сыйға берілген көліктер Қарағанды, Жезқазған, Сәтпаев және Балқаш станцияларының жедел жәрдем пунктіне жөнелтіледі. Енді осы қалалардың дәрігерлері одан әрі ұтқыр бола түседі. Бұл машиналар Қарағанды облысының әкімдігі мен Қазақмыс тобының әлеуметтік ынтымақтастықтың кешенді жоспары аясында алынып отыр. Сол себепті компанияның мұндай сыйы бір реттік акция емес. Сегодняшнее событие это Бүгінгі оқиға облыстың ірі өнеркәсіптік орындары мен атқарушы биліктің өзара түсіністігінің жарқын көрінісі. Біз үшін денсаулық сақтау жұмысшылары үшін бұл сыйлық өзара іс-қимыл, өзара түсіністіктің жемісі. Бұл дер кезінде әрі сапалы медициналық қызмет көрсетуге жол ашады. Подарки, которые помогут нам, медицинским работникам, доступно, своевременно и качественно оказывать медицинскую помощь. Биыл компания жедел жәрдем машинасымен бірге Қарағанды мен Жезқазған қалаларының перзентханаларына медициналық құрылғылар сатып алмақ. Бұл мақсатқа кәсіпорын тағы 50 миллион теңге аударады. Әрі Қазақмыс өз жұмысшыларына да медициналық қызмет көрсетуге дәл осындай қаржы бөлмек. У нас около более 200 объектов социальных. Бізде 300-ден астам әлеуметтік актив нысандары бар. Оның 40% медициналық мекеме. Жыл сайын әлеуметтік салаға бөлінетін 500 миллион доллардың 15 миллионы біздің қызметкерлер мен оның жанұясының денсаулығына жұмсалады. На наше оздоровление наших работников и семей наших работников.